Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Эмре KZ арнасы. Бүгін, достар, сіздерге тегін интернетті үйретемін. Ол үшін бізге Play Marketке кіреміз. Візитін кіреміз. Не Start VPN деп тұр, соны басамыз. Осыны тартып ал. Міне, достар, тартылды. Енді бұған кіреміз. Енді сосын мына Custom деген жерді басамыз. Sonra Select Connection деген жеріне сосын басамыз. HTTP деген сосын басамыз. Сосын мына Server Port деген сосын басамыз. Мына аламыз да 80 қыласыздар. Соны мынаған кіреміз да no balance точка altel точка kz swap дейсіздер. Окей деп басасыздар. Мынасына мынаған кіресіздер. Мелетин дейсіздер. Сондай. Сонан но не деп тұрмын мен мына. Соны кастом дейсіздер. Міне, достар, мен де қазір көрсетейін. Мегабайт жоқ менде, Wi-Fi мен отырмын. Міне, істемей тұр. Енді бұған кіреміз. Реклама шығады. Міне. Қазір реклама. Міне, достар, істеді. Енді тұрасыздар да YouTube'ға кіреміз. Міне, достар, істеп тұр. Бұл шынайы менен. Міне, істеп тұр бәрі. Тіркеліңіздер. Болды, достар, жақсы. Анан ойдан видео шықты. Соны да қарап кетіңіздер. Жақсы.